Хей, барлықтарыңызға қалайсыңдар, сендермен бірге мен Рекс. Короче, бүгінгі видеода өткен бөлімде хардкор екінші бөлімі, короче. Осы бүгін біздер осы хардкор жалғастыратын боламыз. Мында балықтарымыз бізді, короче, шашқан тапсырып алайық. Мен, короче, ағаштар жинаған болатынмын. Және осындай заттар істедім, короче, видеодан мынандай ағаш жинадым, короче. Сосын былай қойып бақтасайық, былай қылсақ, короче. Осындай заттар істедім жалпы. Мен көп зат істеген жоқпын. Таулы аймақта болып қалдым, короче, мынандай жерлерге. И, короче, осындай болып өзгеріс болып жатыр бізде. Так, мынаны алып алайық. Қазір бізде түн болып кетті. Ну, түнде жүру ол бізге өте қауіпті. Білесіңдер, иә? Сол себепті біз түнде жүрмейміз. Так, дауысын басайын Майнкрафтың. Біз түнде жүрмейміз, біз тәртіпті баламыз. Не деген сөздер? Вау. Так. Каменный топорда бала. Ой, каменный топор деп. А, иә. Так, шошқа етін жасайық. Бұл Майнкрафт, достар. Не сен ораза айында не жедің, не ақ шошқа жеп жатсың деген сияқты әңгімелер, комментарийде ондай болмасын деген сияқты, короче. Так, короче, таң атсын, күтеміз бе таң атқанын енді. Шыға берсек, мобтар деген атакаға шықпай ма? Что там, мобтардан боюсь в мобов, короче. Қой. Короче, ақырын өлтірейік, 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 өлтірейік. И, короче, қой жанымыз, қойымызды өлтіріп алайық. Все, бізде бір жүн бар, екінші жүн керек еще. Жалпы жүндер істеу өте қиын негізі. Тауық. Тауық братан, өлтірсем сізді. Сложный айттым мен, мындай жерлерден зомби. Ойбай. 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 Өлеміз, өлеміз, достар. Мә, мә, чап, чап, чап. Уф. Уф. Еба, шошып кеткенсің ғой. Уф, главный өлмедік, достар. Осыған не істейін, дорбаға былай, былай, былай тығып қояйық, короче. Есік сындыратын әдеттерім жоқ шығар, иә? Ондай әдеттерім болса, алдын ала ескертіске ғой, короче. Шерсть үшін мынандай керек. Қап, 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 қап. Не істейді осы? А, понятно, понятно, жігіттер, жігіттер, қыздар. Понятно, короче. Мынаны жақ қойсақ болады, мынаны жақ қойсақ болады. Мынаны жақ қойсақ болады. Запон мынау. Запон бұл сонда. Еба. Не деген жылдам толады, короче. Мен видеоны тоқтата тұрамын, таң атқанша жігіттер, короче. Таң атқанша тоқтата тұрамыз, енді амал жоқ. Осы жерде күтеміз. Вот таң атты, короче. Әдемі, әдемі, әдемі. Это хорошо. Это ош күтіп көрген жатыр ғой. Это другое дело. Другое дело, это другое дело. Артында крипер қалып қалмай келе жатыр ау деймін. Чё-то. Не то, не то, не то, чё-то. Ар жақта жазып қалған көріп тұрмын, короче. Мына жақта қой бар ма? Жоқ па? Үстімен жүрейік онда. Хе. Так, короче. О, жазық дала. Я тебя люблю. Өтірік айтамын. Так, гүл алып кетейікші. Көк гүл. Любишь, какой любит. Любит, любит, прям любит. Так, короче. Тағы шақырып қойған жайы баршылық. Опа, ламалар. Житель керек болатын. Нақты зомби жоқ шығар, шелей. Бұл жерде болады деген сенбеймін зомби ше. Ай, өліңдер. Өлтіреміз, өлтіреміз, тамақ керек. Ауылда болсам вообще кайф болатын еді достар негізі ше. Ауыл таба алмай жатырмын бірақ та. Білмеймін, неғып ауыл кездеспей жатыр. Осындай кезде сорлы ауылда кездеспей қалады ғой. Творческий ойнасаң ауыл кездесіп, қанымды ішіп қойып, короче. Ауылдан ауылға өтіп, в общем. Творческий ойнасаң сондай ғой негізі ше. Майнкрафттың системасы. Короче, мына салатын болдым үйімді мен ше. Үйімді дегенде мына жерге салатын болдым, короче, мен. Короче, осы жерге салатын болдым. Фундаментін құрайық хотя бы. А то болмай кетті. Так. Фундаментін құрмасақ болмай кетті что-то. Осы жерде жалғыз үй менікі болып тұрады, короче. Әдемі емес пе, достар, ә? А, әдемі ме, әдемі емес пе? Әдемі болса лайк басамыз. Аямаймыз лайк. Тегін лайк, короче. Так, бізде бір. Короче, бір блок былай тұрсын. 2, 3, а, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Все, осындай жетеді. 1, 2, 3, 4. Блоктан осындай боламыз да. И, короче, мына жаққа жер қойып дальше істеу керек, короче. 1, 2, 3, төртіншісін. И, короче, 2, 3 дейміз да, төртіншісін осы қоямыз. Дальше мына жағын созамыз, короче. 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5. 5 блок, короче. Осылай болды. Так, 5 блок, 6, мынамен 7, 8, 9, мынамен 10 болсын, ә? Так, мына жақта бір блок, бір терезе, екі терезе. Жоқ, тағы бір блок созу керек екен, ә? Тура келе қалды. Бір терезе, екі терезе, үш терезе. Бір блок созып жіберсек, ровно келеді екен, ә? Жетпей қалған шығар. Ладно-ка, бұл жерге алып келейін мен. Сендер күте тұрасыңдар. Все, достар, мен алып келдім. Все. Видео ұзақ болып кететін сияқты. Міне осындай, короче, фундаментін бастадым. Енді қазір мынау шетін жауып шығу керек. Оны мен қазір былай істеймін. Ал сендер оны көрмейсіңдер, сендер өйткені, не істейсіңдер, короче. Жоқ, мен қолын жауып шығайыншы. Сендерді мен тоқтатып қоямын видеоны или видеоны жылдамдатамын деген сияқты, короче. Не знаю, короче, монтажбен істеп тастау керек қой бәрін. Мына ровно шықты ғой, достар. Короче, мынамен, мынаған, короче, стандарт бірдей. Математикпін ғой мен негізі, математикпін ғой. Ровно жетсе таңғалмаймын. Короче, оны астат қалып қалды, но нормально. Ал енді шетін жауып шығу керек, короче. Короче, осындай болды, жігіттер. Мен қыздар, осындай болды, мен әлі бітірмедім, ана өтірік өтірік жауа салдым, короче. Қараңғы болып көріп тұрғандарындай. Қараңғы болғандықтан мен осылай жауа салдым. Қазір зомбилар қаптайды мына жердің бәрін. Сондықтан менде, қорқыныш пайда болды, короче. Мен ананы паук, короче, енді мындайлар қаптап кетті, анда скелет жүр деген сияқты. Сол себепті мен жауып тастадым. Ал енді Келесі кездескенше сау болыңдар. Короче, келесі бөлімде осы үйді аяқтайтын боламыз және де шахта қазатын боламыз келесі бөлімде. Так что күтіңдер келесі бөлімді. Келесі бөлім 15 лайк. Давайте.